28 қыркүйек сенбіге арналған ауа райы болжамы мынадай. Петропавлда синоптиктердің болжамы бойынша жаңбыр жауады, күндіз 8, түнде 1 градус жылы. Көкшетауда да күн жауын шашынды, термометр бағаны күндіз 9, түнде 2 градус жылыны көрсетеді. Қостанайда ауа температурасы күндіз 9, түнде 3 градус нөлден жоғары. Павлодарда күндіз 11, түнде 3 градус жылы. Қарағандыда да жаңбыр жауы мүмкін, сынап бағанасы күндіз 11, түнде 1 градус нөлден жоғары. Жезқазғанда күн ашық, күндіз 13, түнде 4 градус жылы. Өскемен жаңбыр жауы ықтимал, термометр бағаны күндіз плюс 15, түнде плюс 5 градусты көрсетеді. Семейде күндіз 16, түнде 7 градус жылы. Оралда ауа температурасы күндіз 12, түнде 6 градус нөлден жоғары. Атырауда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 13, түнде 7 градус жылы. Ақтөбеде жаңбыр жауы мүмкін, термометр бағаны күндіз 11, түнде 5 градус жылыны көрсетеді. Ақтауда да жауын жаумақ, күндіз 20, түнде 13 градус жылы. Тараз күн жауын шашынды, сынап бағанасы күндіз плюс 29, түнде плюс 17 градусты көрсетеді. Түркістанда күн ашық, күндіз 28, түнде 18 градус жылы. Қызылордада да күн ашық, ауа температурасы күндіз 20, түнде 11 градус нөлден жоғары. Талдықорғанда күн күркіреп жаңбыр жауы ықтимал, күндіз 22, түнде 18 градус жылы. Шымкент жаңбыр жаумақ, күндіз плюс 29, түнде плюс 20. Алматыда күндіз 21, түнде 18 градус жылы. Нұрсұлтанда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, термометр бағаны күндіз 10, түнде 1 градус нөлден жоғары. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.